Нұрбек Бабановқа ғылымы шеше саяси негізде қозғылған. Бұл мұрдағы биліктің тұшында күч органдары мұрдағы президенттің тапшырмасына қаршыған. Бабановтың ішінде менің жеке пікірімде ғылымыстың құрамы жоқ. Аны барымыз білеміз. Азыр Қырғызстанға қайтып келуге, өзінің еліне қызмат қылуға, өзінің мекенінде қырғыз атаулы қатары жашағанға, ұшыл жерде жүргенге Бабановтың толық құқығы бар. Азыр күч органдары бұл жерде президенттің башын айнантып, президентке жағалдың ауызды тескересінше жамандық қылуы болшы керек. Бұға абдан екият мамын ялыш керек. Қырғызстанда дағы шу саяси оппоненттерді сыйлығы, башқача пікірі бар адамдарды, башқача ойлонған, сұныш айтқан адамдардың дағы қалуысын, алардың таңдауысын сыйлағанды үйренішіміз керек. Ким сын айтып қойса, ким оппонент болып қойса, аның барын қамайбыз, же іш қозғойбыз деген қорыққан замандарды біз мұрда көргенбіз. Аның аяғы жақсы өткен емес. Ошондой тарихтан біз сабақ алып тұрып, ешқандай бір саяси бұйрық же тапсырмаларды бербей, Бабанов өзінің өлкөсіне қайтып келуге, өзінің жерінде, елінде жашауға толық құқы бар. Мына интервьюсынан байқадық, ал кіші ешқандай мен бір төңкерістерді жасауға, елді, билікті басылауға шақыруға тап-тақыр ниетім жоқ деген мәнін айтты. Тескерісінше өлкөге қызмат қылуға мен дилгірмін деді. Бұны емін үшін қолдауыш керек, егерде ал Қырғызстан жараны қатары келіп, саяси ішмер қатары бұға чейінке тұптығын тәжірибасын қолданып, өзінің мекенінде жашосын ұғанышы керек. Ұшындар егерде қоғымға қызмат қылам десе, емгі шайлығы қатышам десе, аға жолаш беріш керек. Ел кімді таңдайды, кіммен болғысы керек, аны өзі шешеді. Бабановқа 2017 жылы ғылымыш іштері бары саяси нұқта ашылған. Мен аның ішімен де бір сәрі танышып көрдім, ғылымыштың ұрамын құралған жоқпын, жекемен. Қырғызстан азыр өзінің саяси жолын талды алдында тұрады. Егерде саяси оппоненттерді қамау, аларды қолдағандарды күшпенен қарату сияқты, арғанда оқиялар болса, бұл Қырғызстан тап-тақыр башқа жолға түшкен болады. Андай жолдың жолы құлыш, бұл тар жол. Егерде башқаша ойланған оппоненттерге, саясатшыларға, партия лидерлеріне, аларға дағы аянтыша түзіп, алардың дағы ой пікірін айтқанға толық мүмкіншілік беріп, аларға оған қолын тоқтырса, бұл біз даңғыр жолға түшкен боламыз. Біз екінші жолды таңдаймыз. Азыркы күнде Қырғызстанда саясат біраз шыңалып жатқанын байқап отырмыз. Ушул күндөрү диалог керек. Бийлик дагы, оппозиция дагы, сыртта жүргөндөрү дагы, камакта отургандар дагы баары бир пикирге келбесе, азыр бизде түрдүү күчтөр даяр турат. Ушундай кыдаалды пайдаланып кетүүнү колдоп. Ошон үчүн камакта жатканым дагы, сыртта жүргөнүм дагы баардыгын мамлекеттин кызыкчылыгын пайдаланыш керек. Өкмөттө башка тармактарда бизде пайдалана турган мындай жетиштүү деңгээлде кызматтар бар. Алар баарын кызматка тартып жумуш бербесе, азыр ар кандай күчтөр билесиңер мындай даяр тургандар жок эмес. Ошон үчүн бир гана кызыкчылык болуш керек саясий күчтөрдө. Бул Кыргызстанды азыр стабилдүүлүк жана экономиканы бир мындай кубаттандыруу. Ошол максатта гана бирге болуш керек деп ойлойм.